Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы ұйымның IT инфрақұрылымы түсінігі, IT инфрақұрылымы есептері және мағынасы. Дәріс жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші кіріспе, екінші ұйымның IT инфрақұрылымы түсінігі, IT инфрақұрылымы есептері және мағынасына тоқталамыз. Жалпы кіріспеде бірінші инфрақұрылым ұғымын қарастырайық. Инфрақұрылым дегеніміз латынша инфра төменгі, астыңғы дегенді білдіреді. Структура құрылыс, орналасу. Яғни экономиканың және адамдардың қызмет етуінің жалпы жағдайларын жасауды қамтамасыз ететін халық шаруашылығы салаларының жиынтығы. Инфрақұрылым әртүрлі болуы мүмкін. Өндірістік инфрақұрылым. Оған не жатады? Өндірістік инфрақұрылымға жолдар, көлік, байланыс, электрмен қамту желісі, қоймалар және тағы басқалар жатады. Әлеуметтік тұрмыстық инфрақұрылым. Оған тұрмыстық коммуналдық шаруашылық, сауда, жолаушылар көлігі және байланыс, білім беру, ғылым, мәдениет, денсаулық сақтау және тағы басқалар жатады. Сонымен қатар экологиялық инфрақұрылым. Оған тазалаушы құрылымдар, бөгеттер, дренажды жүйелер, саябақтар және тағы басқалары жатады. Мына суреттен инфрақұрылым, яғни коммуникациялық жүйенің өзі инфрақұрылым болады. Қызмет көрсету саласы. Енді дәл осы сияқты әртүрлі көптеген салалардың инфрақұрылымын қарастыруымызға болады. Жалпы инфрақұрылым үш негізгі түрге бөлінеді. Нарықтық инфрақұрылым, өндірістік инфрақұрылым және әлеуметтік инфрақұрылым. Енді осылардың әрқайсысына жеке-жеке тоқталайық. Нарықтық инфрақұрылым, яғни ол тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің нарықтағы қозғалысын қамтамасыз ететін ұйымдар мен мекемелер жүйесі. Оның құрамына ұйымдық база, яғни биржа, жабдықтау өткізу, делдалдық ұйымдар, коммерциялық фирмалар тағы басқалар жатады. Материалдық база. Оған көлік құралдары, қойма, ұлттық шаруашылығы, ақпараттық жүйелер және тағы басқалар. Сонымен бірге несие есеп айырысу базасы. Оған банктер, басқа да несие қаржы мекемелері жатады. Өндірістік инфрақұрылым. Өндірістің жалпы жағдайын қалыптастырушы шаруашылық салаларының жиынтығы. Өндірістік инфрақұрылым қоғам мен адам факторларын ескере отырып, әлеуметтік жағдайды жақсартуға, халықты жұмыспен, материалдық және рухани қажеттілікпен қамтамасыз етуге әсерін тигізеді. Мемлекет өндірістік инфрақұрылымды дамыта отырып, өндірістік үдерістердің ұтымды жұмыс істеуіне экономикалық, өндірістік және технологиялық жағдайлар тудырады. Халықаралық өндірістік инфрақұрылым ұлттық көлік жүйесі, байланыс және ақпарат таратушы жүйе элементтерінің жиынтығы болып табылады. Ол халықаралық қарым-қатынасқа, ішкі экономикалық байланыстарға қызмет етеді. Табиғат ресурстарын тиімді пайдалануға, қоршаған ортаны қорғауға бағытталған. Өндірістік инфрақұрылымды жетілдіру және дамыту аймақтың еңбек бөлінісінің дамуына қолайлы жағдайлар туғызады және екі жаққа тиімді халықаралық шаруашылық байланыстарын қалыптастырады. Экономикалық жаһандану дәуірінде өндірістік инфрақұрылым халықаралық аумақтық еңбек бөлінісінде дүниежүзілік шаруашылық байланыстарын күшейтуге өзіндік септігін тигізетін элемент. Әлеуметтік инфрақұрылым материалдық игіліктерді ұдайы өндіру, яғни қызметтер көрсету, үдерісін және халықтың қалыпты тұрмыс жағдайын қамтамасыз ететін салалар тобы. Оған тұрғын үй, әлеуметтік мәдени мақсатты нысандарды салу және пайдалану, бөлшек сауда, қоғамдық тамақтандыру, денсаулық сақтау, білім беру тағы басқалар жатады. Әлеуметтік инфрақұрылым материалдық игіліктерді тікелей жасамайды, бірақ онсыз өндірістік үдеріс не жетілдірілмеген болады, не мүлде мүмкін емес. Әлеуметтік инфрақұрылым өзінше бір жүйелік түзілім ретінде материалдық тұрмыстық, әлеуметтік сауықтыру, рухани білім беру, коммуникациялық
және әлеуметтік экономикалық жүйе тармақтарынан құралады. Материалдық тұрмыстық тармақты жүйеге тұрғын үй, коммуналдық шаруашылық, тұрмыстық және сауда қызметін көрсету, қоғамдық тамақтандыру жатады. Бұл тармақты жүйе негізінен халықтың материалдық тұрмыстық және табиғи физиологиялық қажеттерін қанағаттандырады. Әлеуметтік сауықтыру тармақты жүйесі денсаулық сақтау мекемелерін, спорт ғимараттарын, туристік ұйымдарды қамтиды. Рухани білім беру тармақты жүйесі халықтың танымдық рухани қажеттіліктерін қанағаттандыруға бағдарланған. Жалпы мына суреттен әлеуметтік инфрақұрылым салаларын көруімізге болады. Яғни жоғарыда айтып кеткен денсаулық сақтау саласы, білім беру, сауда, халықтың демалуын ұйымдастыру. Осылардың барлығы бір сөзбен айтқанда әлеуметтік инфрақұрылым салаларына жатады екен. Коммуникациялық тармақты жүйе жолаушы көлігі және халыққа байланыс қызметін көрсету аясын қамтиды. Әлеуметтік экономикалық тармақты жүйе халықтың түрлі қызметтер көрсету және қаржы несие операциялары бойынша қажеттерін, яғни жинақ кассалары, банкілер, құқықтық мекемелер, заңды кеңестер беру, нотариалдық кеңселер тағы басқаларын қамтамасыз етеді. Әлеуметтік инфрақұрылымның даму деңгейі оны дамытуға жұмсалған шығынның шамасымен, яғни материалдық, қаржы және еңбек шығыны, өндірістік экономикалық көрсеткіштермен, кәсіпорындар мен объектілер торабы мен қуаты, инфрақұрылым дамуының тиімділігі, қол жеткізілген әлеуметтік нәтижелермен, яғни халықтың әлеуметтік инфрақұрылым игіліктерімен және қызметтер көрсетумен қамтамасыз етілуі, оның объектілер мен мекемелеріне халықтың қол жеткізе алуы, яғни сол нәтижелермен сипатталады. Енді ақпараттық технологиялардың инфрақұрылымына тоқталайық. Ақпараттық технологиялардың инфрақұрылымы, енді көп жағдайда оны IT инфрақұрылым деп атаймыз. Бұл кәсіби қызметті жүзеге асыру және тиісті бизнес міндеттерді шешу үшін қажетті ақпараттық, есептеу және телекоммуникациялық ресурстарды кәсіпорынның қызметкерлеріне мүмкіндіктер мен қызметтерді ұсынуды қамтамасыз ететін бағдарламалық, есептеу және телекоммуникациялық құралдарды, олардың және пайдаланушы персоналдың арасындағы байланыстарды ұйымдастыру, техникалық біріктіру болып табылады. Ұйымның IT инфрақұрылымы деп, ондағы сервистер мен жүйелердің, желілердің, техникалық және бағдарламалық құралдардың, деректердің, автоматтандырылған процестердің барлық жиынтығын қамтиды. Ақпараттық технологиялық инфрақұрылымның сапасы 3 параметр бойынша бағаланады. Ол қандай параметрлер? Қолжетімділік, қауіпсіздік, сенімділік. Қосымша IT инфрақұрылымының нақты ұйымның немесе кәсіпорынның қажеттіліктеріне толық сәйкестігін қамтамасыз ету қажет. Ақпараттық технологиялардың инфрақұрылымы, яғни кез келген сервистің технологиялық құрамдас бөлігіне айналады және келісілген ережелер мен рәсімдерге сәйкес оны ұсынуды қамтамасыз етеді. IT инфрақұрылымының элементтеріне мыналар жатады: серверлер, желілік жабдықтар, деректерді сақтау жүйелері, жүйелік бағдарламалық қамтамасыз ету, деректерді беру желілері және телефон станциялары. Яғни осы аталған элементтердің барлығы IT инфрақұрылымды құру үшін қолданылады. Енді осы дәріс бойынша бекіту сұрақтарын қарастыратын болсақ, бірінші сұрақ: инфрақұрылым дегеніміз не? Инфрақұрылым түрлерін атаңыз. Ұйымның IT инфрақұрылымы туралы түсінік беріңіз. IT инфрақұрылымының есептері және мағынасына тоқталыңыз. Назарларыңызға рахмет.